Осы бейсенбіде Батыс Қазақстан облысының Бөкей ордасы ауданы бір дүрлігіп алды. Түнгі сағат бірдің шамасында Шоңғай ауылының маңына Капустин Яр полигонынан ұшырылған Ресей зымыраны құлады. Ұзындығы 7 метр, ені 45 сантиметр болатын құрылғы ауылдан 500 метр қашықтықтан табылды. Тексере келе құрылғының метеорологиялық зымыран екені анықталды. Зардап шеккендер жоқ. Арнайы құрылған комиссия оқиға орында болып, Батыс облыс пен Капустин Яр полигонының басшылығын құлағдар қылған. Қазір аумақтағы радиацияның деңгейі қалыпты. Дегенменде топырақтан сынамалар алынып, Оралдағы зертханаға жіберілген. Осы оқиғаға байланысты Қазақстан аумағында ресейлік зымырандарға сынақ жүргізу және Ресейге жалға берілген жауынгерлік алаңдарды пайдалану уақытша тоқтатылды. Росавиакосмостың бұрынғы директоры Юрий Коптың айтуынша, 23 жылда Байқоңыр ғарыш айлағынан 250 зымыран ұшырылса, соның әрбір 10-шысы құлаған. Осы кезге дейін Қазақ топырағына 2500 тонна гептил төгілген.